Так, қыздар, бижамал, саған жақсы жаңалық бар. Бүгін білім министрлігіне сенің хатыңды жібереміз. Бүгін ба? Иә, өткені жыл мұғалімі конкурсы да жақындап қалды. Сол министрлік менің хатымды ашып оқиым екен өз. Неге оқымайды? Оқиды, басты көрсе болды ғой. Ал сенің жобаң мықты. Ал министрлік қатты қарамауы да мүмкін ғой. Көлі, қойша сен. Біз бижамалды қолдау үшін келдік, қорқыту үшін емес. Просто министрлікке хат жазамыз деп жүріп, анау әкімнің алдында кешірім сұрап сүмірейіп тұрмайық үшеуміз. Жоқ, олай тұрмаймыз. Бижамал, біз сені қолдаймыз. Давай, қағаздарыңды дайында, бір сағаттан соң жібереміз. Бижамал, ешқандай уайымдама. Егер министрлік хатты оқымайтын болса, министрлер туралы өсек шығарамыз. А? Гуля, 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 гулечка! Алдымен анау атом станциясы туралы өсектің проблемаларынан құтылып алайық та. Бәрін жаздың ба? Жаздым. Не ғой Бижамал? Ақыры министрлікке хат жазып жатырмыз. Жаза салшы, айлықты көтерсін деп. Ой, қош қыз. Алдымен мына қызды жыл мұғалімі қылып алайық та. Кейін көреміз. Кейін бізді тергеушілер ұстап алып жатса, жыл мұғалімі екен деп аяп босата салады. Жыл мұғалімін жіберіп, екеумізді алып қалса. Қойқырсын. Жіберейін деп жатырмын. Удачи. Бір нәрсе бола ма? Жоқ, құрсын, жіберіп қойдық қой. Енді ағып отырмыз біздер, бір нәрсе болатындай. Енді жауап келсе айтатын шығар. А бірден айтатын шығар, қайдан білесің? Қойшы ей, осы сен Савера. Министрлікте сол Бижамалдың қатын күтіп отырмай бүйтіп, басқа жұмыс жоқ, не? Жарайды қыздар, енді жіберіп қойдық қой сендер. Жұмыстарыңа барып, тірліктерін істеңдер. Жауап келсе мен айтамын сендерге. Міндетті түрде айт, жарай ма? Тергеу туралы естідің бе? Жақында мықты маман келеді екен. Сол бәрін анықтайтын көрінеді. Қойыңызшы, сол тергеуді. Бәрі бір дымда таппайды. Қайдағы таба алмаған? Қылмыскердің уже ізі шығып жатыр. Қайдан шығып жатыр екен? Біздің ауылдың адамы болу керек. Ұсталса, сотталатын шығар, иә? Әрине. Әңгіме қыз кетті ма? Есік алдына тез келдік, иә? Жоқ, мектеп жақын ғой үйге. Солай ма? Ой. Алло? Алло, Бижамал. Мен ғой Нағима. Сізді әкімге срочно шақырып жатыр. Келе аласыз ба? Иә, иә, қазір 5 минутта болам, жарай ма? Бижамал, сен не істеп жүрсің, а? Анау жоғарыға министрлікке хат жаздым. Болды енді, бәрі ойдағыдай болады деп ойладың ба? Мен соны жаздырмай-ақ жыл мұғаліміне жібере салсаңыз болатын еді ғой. Сонымен министрлік не дейді? Мен баратын болдым ғой, иә? Соны айтайын деп тұрсыз. Қайдағы барған? Әй, ауылдың астан кестеңі шығып жатыр. Көздерің көріп жүр ғой. Жоқ, әдейі істейсіңдер ма? Тергеуден тергеу. Міне, сенбесең министрліктен хат келді, оқы. Ешқандай да жыл мұғаліміне бармайсың. А? Оқыдың ба? Енді көзің жетті ме? Жоқ, министрліктің басқа айналысатын шаруасы жоқ деп ойлайсыңдар ма? Маған соғыс жариялап жатыр, Бижамал. Бижамал, мен саған тағы бір нәрсе айтып қояйын. Сен биыл жыл мұғаліміне бармайсың. Келесі жылда бармайсың. Оның арғы жылда бармайсың. Ұмыта берсең болады. Бижамал, жылай бермеші. Бір амал табылар. Дұрыс айтады, Гуля. Бижамал, қойшы енді. Конкурста әлі бастала қойған жоқ. Ана әкімнің айтқан. Не дейді? Министрліктен жазған жауаптарын көрсеңдер ғой. Не істеймін? Бижамал, болды, жинал, көз жасыңды тый. Біз сенің құрбыларыңбыз. Иә, Гуля, иә? Иә. Біз қолымыздан келген бәрін жасаймыз. Тауда қопарып, айттық қой саған. До конца ма? До конца барамыз деп айттық қой саған, иә? Болды. Біз бір нәрсе ойластырып табамыз. Иә, жылама. Мен мына ауылдан көшіп кетем. Мәссаған. Көшіп қайда барасың? Көшіп қайда барасың, Бижамал? Қой ондай әңгімеңді. Қыздар, мен тыңдаңдаршы. Мен жап жаңа
интернеттен бір шетелдік журнал оқыдым. Ол біздің Қазақстанда шықпайды екен. Я, бала құқығын қорғау туралы конвенция құрылған. Женева қаласында. Әне, естіп тұрсыңдар ма? Женева қаласында. Міне, Бижамал, сенің осы ғылыми жобаңды сол Женева қаласына жібереміз. Онда сенің кім екенің маңызды емес. Бастысы сенің жобаңның мықты болуы, ал сенің жобаң мықты.